төменгі жалақы алатын бюджеттік салада жұмыс істейтін қызметкерлердің жалақысы 1 шілдеден бастап 30%-ға өсетін болады. Бұл негізінен мәдениет, білім, денсаулық, спорт салалары біздің енді жобамыз бойынша ең кем дегенде 1 миллионға жуық қазақстандықтардың жалақысы көбейетін болады. Оған қосымша, мынау 1-ші, 8-ші разряды бар төменгі жұмыс істейтін кісілердің де жалақылары 30%-ға көбейетін болады. Ол енді олардың жаңағы еңбек стажына байланысты болады. Оған қосымша, мынау ауыл әкімшілігінде, аудан, қалалық, облыстық әкімшіліктерде жұмыс істейтін төменгі жалақы алатын азаматтардың да жалақылары 25%-ға көбейеді.